Армыстар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жолдас Мерханова. Бүгін біздің студиямызға қонаққа жергілікті полиция басқармасының учаскелік инспекторы Жандарбек Бейсенұлы Әлібаев келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Бүгін біз студияда қонағымызбен бірге тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша әңгімелекпекпіз. Жалпы қазір әлем бойынша карантин кезінде осы тұрмыстық зорлық-зомбылық деректері көбейіп кетіп отыр. Жандарбек Бейсенұлы, жалпы сіздер қазір төтенше жағдай режимі кезінде қалай жұмыс жасап жатсыздар? Сол жөнінде әңгімелесеңіз. Енді ассаламу алейкум қазақ жұрты. Мына қазір әлемді жайлаған індетке байланысты қазір Ақтөбе облысы аумағында карантин режимі енгізілді. Енді соған байланысты барлық полиция қызметкерлері қазір күшейтілген жұмыс жасауда. Барлық мына қаланың басқа елді мекендері қаланың іші адамдардың жүріп тұруына шектеулер қойылды. Қаланың сыртына да шығуға оған жаңа барлық полиция қызметкерлерімен қоса жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері, денсаулық сақтау басқармалары, әскерилер, әскери қызметшілер барлығы жалпы жұмыс жасап жатыр. Еріктілер де бар. Еріктілер Ақтөбе қаласының тұрғындарынан құрылған еріктілер де бар оның ішінде. Енді барлық осы азаматтарымызға полиция қызметкері ретінде осы жарияланған шектеуді бұзбауға шақырамыз. Және азаматшыларды оны түсіністікпен қарап, сабырға шақырып, мүмкіндігінше үйлерінен шықпауды сұраймыз. Себебі қазір күшейтілген кезеңде полициялар көшеде қазір аралау жұмыстарын жүргізіп жатыр, халыққа түсіндіріп жатыр. Барлық жаңағы сіз айтқандай жаңа отбасында ойран салушылар жанжал шынымен де көбейіп бара жатыр қазір. Себебі қазір статистикаға сүйенсек 16 наурыздан 16 сәуірге дейін бір ай мерзімде 558 жаңағы ішкі істер органдарына хабарлама түскен. Яғни ол жәбірленушілердің тарапынан жаңағы отбасында қысым көріп жатқандығын айтып отыр. Одан кейін мына талдау барысында бір жетінің ішінде осы 16 сәуірден қазіргі уақытқа дейін 228 хабарлама тіркелді. Яғни азаматтарымыз жаңағы полиция қызметкерлерінің 102 телефон арқылы немесе учаскелік полиция инспекторларының пункттары бар, соларға хабарласады. Немесе мына біздің жергілікті жаңағы отдел полициялар бар, бөлімшелер, соларға хабарласу арқылы өздерінің шағымдарын аршаны түсіріп жатыр. Енді мына ел азаматтарымыз, соның ішінде әйел азаматтарынан көп түседі. Мына отбасында зәбір көретін тек әйел азаматтарынан көп түседі. Себебі жаңағы олар енді табиғаттан нәзік болып келген жерде ер адамнан көп жағдайда жаңағы қысым көріп жатыр. Енді талдау кезінде біз көп жағдайда бұл отбасында тұрмыс жанжал неден пайда болады, неге ол ушығып жатыр, неге себептен шығып жатыр. Мына көп жағдайда алкогольдік ішімдігін аса көп қолданғаннан пайда болып жатыр. Себебі қазір енді мына оның алдында да болып жатыр ғой, мына карантиннің уақытында барлық мейрамханалар, кафе, ресторандар және басқа да жаңағы дүкендер сағат 8-де жабылатылды. Әрі қарай уже ешқандай қалада болсын, басқа жерде болсын жұмыс жасамайды ешқандай. Сол себепті жаңағы барлығы адамдар үйлерінде оқшауланды, қазір үйлерінде отырып ішеді. Немесе қазір анықталып жатыр, подъездерде, үйлердің кіреберістерінде және мына дуарларда, аулаларда, мына көп қабатты үйдің ауласында жиналып ішу фактілері анықталып жатыр. Ол барысында анықталған фактілер мына бізде әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 440 бабы бар, яғни қоғамдық жерде алкогольдік ішімдігін ішу немесе қоғамдық орындарда масаң күйде алкогольдік күйде жүру бар. Ол туралы айыппұл көзделген. Сол туралы мына неге құқық бұзған адамдарға шара қолданып жатыр. Енді мына карантин уақытында мына қазір енді мына қасиетті Рамазан айы да келіп жатыр ғой қазір. Сол себептен де
барлық азаматтарды, азаматшыларды сабырға шақырамыз, енді полиция қызметкері батыры. Енді барлық адамдарының үйлеріне жаңағы отбасында татулыққа шақырамыз. Бірігіп, бірлікпен, сыйластықпен шешсе деп нетеміз. Себебі көп жағдайда отбасында жаңағы ер адамдар, біз барамыз ғой, жаңағы неге хабарлама түскен кезде. Әйелі шақырып қояды енді, учаскелік полиция инспекторын шақырады. Содан кейін ер адам жаңа көп жағдайда арланады жаңа. Маған әйелім жаңа полиция қызметкерлерін шақырды деп. Сол себептен көп жағдайда енді мүмкіндік болса, өздерінің отбасымен немесе ағайын тума туысқандарымен жаңа шеше деп білеміз ғой, үлкендерімен. Себебі полиция қызметкері келеді, полиция қызметкерінің өзінің заң жүзінде, заңның аясында қолданатын шаралары бар. Яғни мысалы, егер жаңағы жәбірленуші тарапынан арыз шағым түскен уақытта Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 73-ші бабымен, яғни отбасында ойран салу мен жаңағы әкімшілік жаза қолданады құқық бұзушы қатысты. Яғни жаңағы кім жанжал шығарды, соған қатысты хаттама әкімшілік толтырып, оны мына біздің Ақтөбе қаласындағы сотқа жолдайды. Яғни сотта қаралады. 2020 жылдан бастап осы отбасында ойран салушыларға қатысты заңнама өзгерді, сол себепті шамалы қатаңдатылды жазалар. Бұрын 2019 жылы осы 73-ші бапта егер осы нетет бұзатын болса, айыппұл салуға немесе 3 күнге әкімшілік қамауға алатын еді. Қазір ол айыппұлды алып тастады. Себебі отбасының әртүрлі отбасы, оның кейбірі әлеуметтік жағдай нашар отбасы бар. Ол айыппұлды төлей алмайтын отбасы бар. Мысалы, төлеген уақытта да ол бір семья ғой. Ол бүгін ұрысады, ертеңіне уже татуласады. Айыппұлды бәрібір төлеу керек. Сондықтан отбасының қаражатынан, бюджетінен кетеді. Сол себепті қазір уақытта ескерту беріледі, ол да сот арқылы. Ескерту ол бірінші рет жасап тұрған. Бірінші рет, егер жаңағы осы құқық бұзушы жасаса, ескерту беріледі, немесе 5 күнге дейін әкімшілік қамауға алу қатаңдатылды. Сонымен қатар отбасында жаңағы ол ойран салып қоймай, ұрып соғып қол көтеретін де нелер бар, жағдайлар кездесіп жатыр. Яғни үйге келіп әйелін ұрып соққыға жығып, жаңағы ауыр дене жарақатын немесе жеңіл дене жарақатын салатқан фактілерді бізде анықталып жатыр. Ондай жағдайда егер әйеліне қатысты дене жарақатын келтірген уақытта әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-1 жаңа ұрып соғу немесе 73-2 денсаулығына жеңіл түрде зиян келтіру деген бап бар. Ол бапта шамалы манағы 73-1 неден гөрі жазасы күшейтілді, ода 10 күнге дейін әкімшілік қамауға алады. Немесе екінші бабында 15 күнге дейін әкімшілік қамауға алады. Ал егер де татуласып келіскен жағдайда арызын қайтып алса қалай болады? Татуласып келіскен жағдайда, егер мысалы бүгін мысалы полиция қызметкерін шақырады осындай уақытта, егер полиция қызметкері келгенше дейін немесе полиция қызметкері келіп түсіндірме жұмыстарын, яғни алдын алу жұмыстарын жүргізгеннен кейін сол жерде татуласатын болса, жәбірленуші тарапынан арыз шағым алып, чтоб жаңағы неге осы күйеуіме немесе басқа да туған туысқандарына, басқа да азаматтарға арыз шағым жоқ деп жазып, сол жерде полиция қызметкері жаңағы тек қана профилактикалық неде түсіндірме жұмыстарын әңгіме жүргізіп, осы алдағы уақытта болдырмау шараларын қарастырып, сол жерде түсіндіріп жаңағы қоштасады, яғни кетеді. Екінші жағдай, бізде мына отбасында ойран салушыларды ішкі істер органдарында біз есепке аламыз. Өзіміздің жүргізетін есебіміз бар. Қазіргі уақытта Ақтөбе облысында отбасында ойран салушыларға қатысты 1546 адам есепте тұр. Оның ішінде бізде әлеуметтік жағдайы нашар отбасы бар, қолайсыз отбасылар. Олар 423 отбасы есепте тұр. Сонымен қатар біз сот арқылы әр құқық бұзушыға, әр отбасына ойран салушыға сот арқылы да есепке аламыз. Яғни ол мінезіне ерекше талап белгілеу деп аталады. Ол бойынша 402 адам қазір есептеп тұр.
Сонымен қатар алкогольдік маскүнемдікке шалдыққан азаматтарымыз бар. Олар да біздің есебімізде тұр. Қазір уақытта мына денсаулық сақтау басқармасының несі бойынша 1183 адам есепте тұр қазір уақытта. Олармен барлығы осы полиция қызметкерінің назарында, бақылауында, олармен күнделікті жұмыс жасау күшейтілді. Бұрын қалыпты жағдайда осы есепте тұрғандарды тұрғылықты мекенжайынан жетісінде білет қана тексеретін болса, қазір мына карантин басталғалы жұмыс күшейтіліп, ол адамдарды жетісіне үш рет тексереміз. Яғни учаскелік полиция инспекторы күніне жаңағы жетісіне үш рет барып, ол қай уақытта болсын неде қарамайды, үйіне барып тексереді. Жәбірленушіден сұрайды, үйінен отбасы мүшелерінен сұрайды, жаңағы есепте тұрған адам қазір уақытта қалай, өзін қалай ұстайды, қалай жүр, тағы да бірден білдіріп жатыр ма, тағы да ішіп жатыр ма, или отбасына айқай-шу шығарып жатыр ма. Себебі кейбір қазір мына оқшаулануға байланысты ер азаматтар үйлерінде, яғни күйеулері, жолдастары, біреуінің аға інілері болуы мүмкін үйлерінде, сол себепті олар қастарында отырғасын әйелдері или басқа да жәбірленуші адамдар қорқып қоңырау шала ала алмауы мүмкін, участковыйды шақыра алмауы мүмкін, немесе 102-ге звондай алмайды. Басқа да себептермен неге звондай алмайды, егер не тұрады, потому что қасында отқасын, біреу бір бөлмеде отыруы мүмкін, біреу бір екі бөлме болсын, бір естіледі ғой. Сол себепті біздер мына жадынама, яғни не шығардық, оны жадынаманы біздер құпиялы сөз ішіне енгізіп, оны мына қазіргі магазиндерге, дүкендерге және дәріханаларға таратып жатырмыз. Яғни солардың сатушыларына мына ескертіп тарату жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Егер де осындай құпия сөзбен сізге бір әйел адам звондайтын болса, онда сіз уже түсіну керексіз, что звондаған әйел адамның үйінде жанжал немесе қауіп төніп тұр ол адамға, или оның отбасына қауіп төніп жатыр. Сол себепті сіз ана әйел адам звондай алмайды, себебі оның қасында жаңағы не тұруы мүмкін, қорқытып тұруы мүмкін. Сол себепті сізді ешкім нетіп жатқан жоқ, сіз звондап жүргеніңізге 102-ге немесе жақын маңдағы учаскелік полиция инспекторларына, полиция пункт бөлімшелеріне звондап қоңырау салып айтсаңыз болады, осындай міне қоңырау түсіп жатыр бізден, тексеріп жібересіз ба деп. Осын барып жаңағы полиция қызметкері барып жаңағы үйді тексереді. Болды ма ондай түскен қалып? Болып жатыр ма, қандай не болып жатыр жағдай? Сондай жаңағы алгоритм несін енгіздік, қазір уақытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Но бірақ ондай әлі бізге қоңырау түскен жоқ, но ашық қоңыраулар түсіп жатыр, жанжалды айтып есептейтін. Жаңа айтып өттіңіз, бір айдың ішінде 500-ден аса қоңырау болды деп. Енді бірінші орында нәзік жандылар екен, екінші тағы кімдер қоңырау шалады? Қариялар бар ма, жастар бар ма? Көп жағдайда жаңа айтқандай әйел адамдар қоңырау шалады, оның ішінде енді жастар, орта жастарлар көп шалады, қария кісілер ондай көп түспейді кім, ол кісілер енді ондай болмайды деп ойлаймын, енді бірталай жасқа жеткен адамдар. Көп жағдайда мына жастардан түсіп жатады, жаңағы орта жастардан, сосын қолайсыз отбасылар көп түседі, енді әлеуметтік жағдайы нашар отбасылардан қоңырау көп түседі. Енді оның бір себебі жаңағы жұмыссыздық, сосын жаңағы үйге қаражат не жетпеуі мүмкін, тамақ сол уақыттан, или жаңағы алкогольдік ішімдігін шамадан тыс қолданудан болып жатыр ғой қазір көп жағдайда. Мысалы талдау жүргіздік кеше, сол жүргізген нелердің ішінен түскен қоңыраулардың ішінен 415-і жаңағы 558 415-і алкогольдік ішімдігін ішіп келгеннен болып отыр екен. Ол дегеніміз уже мына ішімдікті көп қолданып жатыр деген сөз. Рахмет, Жандарбек Үйсенұлы, әдемі әңгімеңізге. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфирлік уақыт аяқталды. Тағы да естеріңізге салып өтейін, студияда қонақта болған жергілікті полиция басқармасының учаскелік инспекторы Жандарбек Үйсенұлы Әлібаев болды. Сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мейірханова. Назарларыңызға рахмет. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.